Ақтөбе су қоймасы сырт көзге суы таза көрінеді. Жағасындағы құм сусылдап тұр. Әр жерде пластик, шөлмек, бөтелкелер жатыр. Басқа қоқыс ағаштың түбіне үйілген. Сүңгүрлер бұл судың табанын әлі сүзбеген. Ертең барады. Ал Елек өзені бойындағы жағажай бір және Гринленд демалысы орнының су айдынын қарап шыққан. Су түбі таза, ескерту жоқ, дейді кезекші диспетчер қызметінің жетекшісі Оксана Кичигина. Ертеңнен бастап басқа жағажайлардағы су тексерледі. Биыл қалада 15 жағажай ашылады. Оның екеуі коммуналдық. 28-29 мамырда құзырлы органдар оларды тексеріп, рұқсат құжаттарын береді. Біз тек судың астын қараймыз. Аудандарда 45 жағажайды тексеріп шықтық. Қазір ерікті құтқарушыларды оқыту жүргізіліп жатыр. Курсқа 66 адам жазылған. Олар ертең Ақтөбе су қоймасында суға батқан адамды құтқаруға машықтанады. Жыл басынан бері облыста бір адам суға кетті. Мамырдың 12-сінде Ойыл ауданында тұрғындар су түбінен 50 жастағы ер адамның мүрдесін шығарып алған. Ол рұқсат етілмеген аумақта шомылған. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.